Сәлем, достар! Сендермен Бекзат және менің арнама қош келдіңдер. Бұл видеода мен бүгін көріп отырғандарыңыздай серьезно болып отырмын. Яғни бүгін біз не істейміз? Видеоның атынан көргендеріңіздей, бүгін біз Чарли, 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 Чарлиді шақыратын боламыз. Сіздерге қызық болады деген ойдамын. Олай болса, біз не істейміз? Әрине, бастаймыз. Қағаз керек, екі қалам керек. Және біз қағазды төрт бағанға бөлеміз. Менде мынау да и мен басымда көрініп тұру үшін маған штатив керек. Ал штатив менде болу үшін не керек? Ақша керек. Ал ақша менде қайдан пайда болады? Егер де сенде артық 100 000 теңгең болса, онда маған салып жібер. Ойнап айтамын. Чарли, Чарли, ты здесь? Қазақша айтайық. Чарли, Чарли, сен осы жақтасың ба? Үш рет айту керек. Чарли, Чарли, сен менің қасымда осы кухняда отырсың ба, мына столда? Чарли, Чарли, сенен адам құсап сұрап тұрмын, сен менің үйімдесің ба? Достар, үш рет сұрадым адам құсап, ол көнбеді. Сондықтан мен онымен басқаша сөйлесуім керек. Мында албасы, Чарли! Менде бәрі жақ. Мынау жоқ, мынау иә, мынау жоқ, мынау иә. Чарли, Чарли, сен осы жақтасың ба? Чарли, Чарли, сен осы кухнядасың ба? О, Чарли осы комнатта екен. Ал енді біз Чарлиға қоятын сұрақтарымызды қойып алайық. Чарли, не ғой, мен осы тоқсанда химиядан, геометриядан, алгебрадан, физикадан 5-ке немесе 4-ке шығамын ба? Чарли, енді сен енді 100% өтірік екенің уже белгілі. Чарли, менің каналымда жақында, осы 2018 жыл аяқталғанша, 1000 подписчик болады ма? Жоқ. Білдіңіздер мағанадан бері менің мына жіппен істеп отқанымды. Яғни ол көрініп те отырды. Чарли, Чарли өтірік. Және ол уже бәрі белгілі өтірік екені. Сондықтан Чарлиді мусорға лақтырып тастайық. Сендер осы видеоны ұнады деген ойдамын. Ұнаса, жақсы жауап белгісін басып кетіңдер. Ал мен енді осы видео монтаждауға кеттім. Мынау не? Мынау, мен бұны жап жаңа бумаждап лақтырып тастаған сияқты едім ғой. Жоқ, бұл менде галлюцинация, бұл өтірік, бұл шын емес. Бұны қайта мусорға лақтырып тастау керек. Болды, бұл істің де аяғына жеттік. Енді спокойно сабағымды оқи берейін. Мынау не қағаз? Бұның алдында жоқ еді ғой. Достар, егер де осы видеоның екінші бөлімін қаласаңдар, онда осы видеода 100 лайк жинаңдар, сол кезде екінші бөлім шығады. Bounce.